Президент атынан қала әкімі Асхат Шахаров та құттықтады. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан ардагерге барып, олардың батасын алды. Майдан даласын көрген ардагерлеріміздің кейбірі әлі де тың. Жастық шағын еске алып, қолына балалайка алып, шырқата жөнелді. Естелікпен қуанышқа толы жүздесуге барып келген тілшіміз өз әсерімен бөліседі. Ұрпақ үшін қан төккен ұрысқа қатысқан өңір батырларының ерлігіне мың алғыс. Етегімен су кешіп от басқан жеңіс үшін жанын қиған қаһармандардың бірі Алмат Ермағанбетов. Ардагер 1925 жылы Қызылсу ауылында дүниеге келген. 1943 жылы қаңтардың 9 күні әскер қатарына шақырылып, Кёнигсберг қаласы Балтық теңізі жағасындағы қалаларда азат еткен үшін арнайы төсбелгілермен марапатталған. Арада 6 жыл өткеннен кейін барып елге оралу бақыты бұйырды. 10 бала өсіріп тәрбиелет. Қала әкімі Асхат Шахаров батыр бабаға жеңіске 75 жыл медалін тағып естелік сыйлық тарту етті. Келген жастарға соғыс ардагері ақ батасын жаудырды. Ер жетіп балаларым өсіп, жарқырап шамшырақтарын жана берсін. Бақ берсін, бас берсін, өмірлерің ұзақ жас берсін. Кетпес дәулет, кең пейіл берсін. Топтарың толсын, Құдайым берсін, айтқаным берсін. Алла! Қала әкімі соғыс ардагері Аниси Харенконы да құттықтады. Майдангердің ерлігі ұлықталып, ерекше құрмет көрсетілді. Жан-жақтан қаумалаған қала тұрғындары әдемі шараның куәсі болды. Батыр баба ерлігіне арнап бір топ жастар ән шырқат. Бұл көріністі ардагер терезеден тамашалап тұрды. Қала әкімі қарияның шаңырағына кіріп алғысын жеткізді. Ардагерге жеңіске 75 жыл төсбелгісін тақты. Арнайы сыйлық табысталды. Огромное вам спасибо. Дай бог, чтобы ваши дети жили такое же мирное время и никогда не видели, что такое война. Мы должны трудиться, у нас есть независимое государство, у нас есть границы, у нас есть то, что вдохновляет нас в будущее. Майдангер 1940 жылы 17 жасынан бастап ұрысқа аттанған. Минск, Витебск, Орел жерлерін азат еткен. Соғыста жүріп жарақатталды. Ардагердің артында 4 ізбасары бар. Батырларын жадынан шығармаған балаларына қуанған қария гитарада ойнап берді. Қолына қару алып қарсы тұра білген ардагерлердің рухына қанды көйлек жолдастарына бізде бас иеміз. Жеңістің қасиетін ата-бабаларымыздың ерлігін ешкімде ешқашан ұмытпақ емес. Гүлия Айтуғанова, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.